Волонтерлер жылына орай Қарқаралы ауданының жастары 2020 игі іс атты жобаны бастап кетті. Шара аясында ауыл үшін қардан тазалау, қарттарға жәрдемдесу сынды жұмыстарды жүзеге асырмақ. Қайырымды іске келгенде жастар аянған емес. Былтыр республика бойынша үздік волонтерлік орталықтар қатарынан табылған. Штабтың атқарған жұмыстары орасан. Өзі жұмыс көп екен ғой, мынау тәртіп жұмысы, көпшілік қоғам жұмысы, мәдениет жұмысы. Ауладағы қарды әпсәтте тазалап тастаған жастарға Қасен Ақсақал дән разы. Жергілікті волонтерлер орталығының мүшелері соңғы 2 жылда қайраты қайтқан қарияға үзбей көмек көрсетіп келеді. 2 жыл болды, көмірімізді күреп береді, ағашымызды жарып береді. Енді бізге основной осы ғой негізгі керектері. Енді бүгінгі мені қарды ұрып жатсыңдар. Біз мына қарды ұруға шамамыз келмейді мысалы. Дендері сау болсын, бақытты өмір сүрсін. Ылғи қызыққа, қуанышқа кенеле берсін. Әумин. Жалпы аудан бойынша волонтерлер орталығы республикалық жеңіс жобасы аясында 94 ардагерді қамқорлыққа алған. Оларды азық-түлікпен, дәрі-дәрмекпен, отынмен қамтуға, шаруашылығын реттеуге көмек көрсетіп жүр. Біздің тарапымыздан көмек емес, біз ол кісілерден де көптеген көмектер алып жатырмыз. Себебі біз олармен әңгімелесеміз. Ол кісілер өздерінің қанша жастан бастап, мысалы, қалай жұмысы, қандай жұмыстар жасаған, ал біз соны өзіміздің қатарымыздағы еріктілерге, жастарға үлгі ретінде айтып отырамыз. Еркін алаң волонтерлер орталығының құрылғанына 2 жыл. Қазір ұйымға 500-ден астам жас мүше. Биыл волонтерлер жылына орай ауданға қарасты 20 ауылдағы филиал 2020 игі іс жобасына кірісіп кетті. Акция аясында ауыл ішін қардан тазалау, абаттандыру, қарттарға жәрдемдесу сынды жұмыстарды істейді. Олардың бұған дейін де атқарған игі шаралар қыруар. Мысалы, еміне ақша таппаған баланың Түркияға барып қаралуы үшін қомақты қаражат жинауға жәрдемдескен. Ол жас деген бала бізде Нұрлан Оңғарбаев деген ағамыз бар. Ол жігіт жаңа әлеуметтік бастамалар бойынша бізге ұсыныспен шықты. Осындай шаралар ұйымдастырсақ, ярмаркалар ұйымдастырсақ деп. Сол ярмаркаларды ұйымдастыруына, тағы да басқа оны жарнамалауға, адамдарды жинауға біздің ұйым атсалысып, қазіргі таңда айтып жатыр, 1 200 000-нан астам қаражат жиналыпты. Бұған қоса талапты жастардың әлеуметтік бизнес жобасы грантта жеңіп алған. Ол қаржыға Қарқаралы қаласында жеке кәсіп ашқан. Ал түскен ақша түрлі қайырымдылық шараларына жұмсалуда. Осындай ауқымды жобалармен ерекшеленген орталық жастар жылы қорытындыланған республикалық форумда үздік үштіктен көрінді. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.